Қазмұнайгаздың қолдауымен Арал теңізінің құрғап кеткен ұлтаны жасыл желекке айналады. Ұлттық компания 15 мың гектар жерге 4,5 миллион түп сексеуіл көшетін егу жобасын бастады. Теңіз табанындағы қайнаған қызу тірлікпен Қазмұнайгаз басқарма төрағасы Мағзұм Мырзағалиев, Қызылорда облысының әкімі Нұрлыбек Нәлібаев, экология және табиғи ресурстар вице-министрі Нұркен Шәрбиев арнайы барып танысты. Арал теңізінің тартылуы – жаһандық проблема. Табанынан ұшқан шаң мен тұз жер шарының әр түкпіріне жетті. Мәселені шешудің бір жолы теңіздің құрғаған жерін тоғайға айналдыру. Ол үшін шөлге төзімді галафитті өсімдіктер егу керек дейді мамандар. Президент тапсырмасы аясында қолға алынған жобаға Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы да үлес қосты. Қазақстанның қазақтың бір символдық ағаш деп айтуға толық негіз бар деп ойлайды. Сексеуіл жылылықтың көзі қойынды, тіршіліктің көзі. Қазмұнайгаз тарихында бірінші жаңағы бастамасы өз жалғасын табады деп мен әрине кәміл сенемін. Бір түп сексеуілдің 4 тоннадан астам құмға тосқауыл болатынын ғалымдар дәлелдеген, ал 7 жылдан кейін 15 мың гектар жерге егілген өсімдік 15 мың тонна тұз бен шаңның көкке көтерілуін тоқтатады дейді мамандар. 2021-2023 жылдар аралығында 545 мың гектар жер асыл желекке айналды. Президент тапсырмасы бойынша 2025 жылға дейін бұл көлем 1,1 миллион гектарға жеткізіледі. Қазмұнайгаз деген біздің осы ұлттық компания өзінің ақшасыменен көктемгі егісті өткізіп атыр. Басқа да ұлттық компаниялар бар, соларда көріп, енді бетін бұрса деген осы аралдың тағдырына. Қазмұнайгаз компаниялар тобы елдегі көгалдандыру шараларынан қалыс қалған емес. Былтыр олар еліміздің бірнеше өңірінде 40 мың түп ағаш отырғызған. Нұрлан Жақпек, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, 24 кейзет.